саламатсыздар ма құрметті білім алушылар, бүгін сіздермен бірге тотығу тотықсыздану реакциялары тақырыбына байланысты есептерді шығаратын боламыз. Ал бісміллә деп бастайық. Бірінші бізде тотығу процесі дейді. Жалпы білесіздер, тотығу процесі болса бізде тотығу дәрежесі өсу керек, арту керек, иә. Онда сол процестерді ғана белгілейміз, яғни өсіп жатқаны қайсы жер бізде тотығу дәрежесі. Мысалға марганец плюс төрттен плюс жетіге дейін өсті, яғни бұл тотығу процесіне жатады. Тура солай F нұсқасы натрий 0-ден плюс 1-ге дейін, және басқа вариант көріп тұрған жоқ болды. Онда басқаларының барлығы бізде тотықсыздану процесі, яғни тотығу дәрежелері басқаларында бізде азайып жатыр. Так, екінші сұрағымыз бізде тотығу үрдісінің сызба нұсқасы дейді. Енді бұл жақта қарасаңыздар, бізде иондар берілген. Мысалға, бірінші жағдайда бізде хлор O3 минус деген бізге ион көрсетілген екен. Енді бұндай минустың қорқудың қажеті жоқ ешқандай. Біз қалай анықтадық? Тотығу дәрежелерін тура солай анықтаймыз. Яғни бұл минусты біз жақшаға аламыз, бірінші минусты сыртына шығарып тастаймыз. Оттегі білесіздер, иә, минус 2 хлор бізде x болып тұр. Қазір оны анықтаймыз. Онда анықтаймыз. X минус 6 болады. Минус 2-ні көбейтсек минус 6 тең минус 1-ге дейміз. Сонда x-ті анықтау үшін не істейміз? Мына минус 6-ны мынау оң жағына жібереміз. Плюс 5 болып қалады. Сонда көрдіңіздер ме? Демек, мынау А жағдайында бізде хлордың тотығу дәрежесі плюс 5. Реакциядан кейін 0. Тотығуға жата ма? Жатпайды. Сондықтан бұл нұсқаны белгілемейміз сәйкесінше. Келесі Б нұсқасы тура солай анықтайтын болса, хлордың тотығу дәрежесі плюс 7-ден плюс 1-ге дейін төмендеді. Тотығуға қайтадан жатпайды. Келесі С нұсқасында хлорымыз бізде плюс 3, плюс 1 қайтадан. Тотығу дәрежесі азайды. Тотығуға жатпайды. Алып тастаймыз. Хлорымыз плюс 7-ден минусқа дейін азайды, қайтадан бұл нұсқаны белгілемейміз. Келесі Е жағдайы, хлор 0-ден, нарықта хлор плюс 1-ге дейін өсті. Демек дұрыс, осы Е нұсқасы бізде тотығу үрдісіне жатады екен. Келесі, тотығу тотықсыздану реакциясындағы барлық коэффициенттер қосындысы дейді. Яғни барлығын біз анықтауымыз керек. Енді бұндай реакцияларды жалпы былай теңестіру кішкене қиындыққа соқтырады. Сондықтан біз оны электрондық баланс әдісімен тексереміз. Электрондық баланста білесіздер, тотығу дәрежесін өзгерткен элементтерді ғана жазамыз. Яғни мырыш бізде 0-ден плюс 2-ге дейін өзгерді. Одан кейін бізде азот плюс 5 болып еді. Реакциядан кейін ол минус 3-ке дейін өзгерген біз міне байқап отырмыз. Онда тура осы элементтер жазамыз. Мырыш бізде 0 болды. Мырыш плюс 2-ге дейін өзгерді. Яғни бұл бізде тотығу процесі. Одан бөлек бізде азот плюс 5 болды, реакциядан кейін азот минус 3-ке айналды дейміз. Енді қарайық, мына жақта 0, мына жақта плюс 2. Плюс 2-ні теңдіктің сол жағына өткіземіз, таңбасы ауысады, минус 2 болады, е? Демек, мына жақта минус 2 электрон. Түсінікті, е? Келесі азот плюс 5 болды, мына жағында минус 3. Плюс 5 тең минус 3, е? Енді мына жағында. Минус 3-ті сол жағына жібереміз, плюс 3 болып барады. Плюс 5, плюс 3, бізде плюс 8 деген сан шығады. Яғни бұл жерде бізде плюс 8 электронды өзіне қосып алды деген сөз. Бұл нәрсе түсінікті деп ойлаймын. Енді берген электрон мен қосып алған электрон саны бізде міндетті түрде тең болу керек. Онда жоғарғы жүйені біз 4-ке көбейтеміз, төменгі жүйені ешқандай өзгеріссіз. Яғни енді 1-ге көбейтеміз десек болады. Коэффициенттерін қойып шығамыз, онда бірден жазсылай, не? 4 мырыш минус 8 электрон тең 4 мырыш плюс 2. Болды. Екеуін бір-біріне қосамыз енді. Сонда нәтижесінде бізде 4 мырыш 0 плюс азот плюс 5. Мынау электрондар уже жойылады, иә, бізде. Реакциядан кейін 4 мырыш плюс 2 және азот минус 3-тен 1 ған. Енді мынау алдындағы коэффициенттерді біз қойып шығамыз. Яғни мырыш 0-дің алдына бізге 4 қой дейді. 4-ті қоямыз. Мырыш нитраттың алдына тура сондай 4-ті қоямыз. Азоттың алдындарында ешқандай коэффициент жоқ. Бірақ реакция теңесі деген сөз емес, иә, әлі. Енді санап шығайық, ары қарай өзіміз нетеміз енді. Қараңыздар, азот мына жақта бізде 8 азот бар, мына жақта 10 азот қышқылының алдына қанша қоямыз енді? 5 қойламыз ба? А, 10 қоямыз, иә? Кешірім өтінемін. 10 қоямыз мына жерге. 10 АЖН3. Енді судың алдында бізде теңестіру қажет. 4 сутек бізде міне нитраттың құрамында тұр. Онда 6-ау қалады. Судың алдына 3 деген коэффициентті қоямыз. Реакция теңесті ма, теңеспеді ма, бұны біз оттек арқылы анықтауға болады. Онда қараңыздар, реагент жақта бізде міне 30 оттек, яғни азот қышқылы бізде 10 молекула. Әрбір молекуланың құрамында 3 бар, сондықтан 30 оттек бар сол жағымызда. Оң жағындағын санайық,
Нитраттың құрамында бізде 3, 3 2 өтеміз 6, 6-ның 4-ке өтеміз 24 оттек. Аммоний нитратының құрамында бізде 3 оттек және судың құрамында қайтадан 3 оттек. Міне, 30 сол жағында, 30 оң жағында реакция теңесті. Болды, енді коэффициенттердің қосындысын жайғаны санап шығамыз. Реагент жақта бізде жалпы 14 коэффициенттер саны, өнім жақта бізде 8. 4, 3, 7, оған бірді қоссақ 8. 14-ке 8-ді қосатын болсақ, бізде 22 болады. Дұрыс нұсқасын белгілейміз. Келесі, 4-ші. Белген заттардың ішінде тотықтырғыш та, тотықсыздандырғыш та қасиет көрсететін заттар. Енді бұндай заттар жалпы бізде тотығу дәрежесі өседі де, азаялады, яғни азаяды да. Басынан. 4-ші сұрақ, белген заттардың ішінде тотықтырғыш та, тотықсыздандырғыш та қасиет көрсететін заттар дейді. Жалпы бұндай заттардың тотығу дәрежесі өседі де, азаяды да. Міне, осындай заттарды бізде тотықтырғыш және тотықсыздандырғыш, яғни екі қасиетті бірге көрсетеді. Онда заттарды анықтайық қане. Енді барлығында біз бір элементті көріп тұрмыз, ұқсас, ол бізде галогендер енді, галогендер. Хлор, йод, хлор, хлор, хлор дейді. Жақсы. Енді әрқайсысын онда тотығу дәрежесі анықтайық. Мысалы қараңыздар, хлор -1. Енді хлордың -1-ден басқа төмен дәрежесі бар ма? -3, -5 дегендер бар ма? Жоқ, ол тек қана не істейді? Өсе қалады. Сондықтан бұл тотықтырғыш, тотықсыздандырғыш бола алмайды екен, е, құрметті оқушылар. Сонда қараңыздар, мынау Д нұсқасын, Е нұсқаларын біз алып тастаймыз. А нұсқасы себебі дұрыс емес. Б жағдайын қарайық. Йод дейді. Йодтың тотығу дәрежесі бізде қазір 0. Ол бізде өсе алады, иә, мысалға йод қышқылы деген сияқты бар ғой, иә. HJO4 деген қосылыс бар, немесе қарапайым йод сутек бар. Бұлындағы йодтың тотығу дәрежелерін қарайтын болсақ, бірінші жағдайда -1, екінші жағдайда бізде +7. Сонда қараңыздар, 0-ден +7-ге дейін өсе алады, 0-ден -1-ге дейін азая алады. Көрдіңіздер ме? Екі қасиет көрсетіп тұр. Сондықтан мынау Б нұсқасы бізде дұрыс. Онда біз қараңыздар, А нұсқасын алып тастаймыз, себебі ода Б жоқ. Ал біз Б дұрыс екенін білеміз. Енді В Д дейді, мына жақта В екеуінде де бар, онда В дұрыс деген автоматты түрде ойымызға келеді және ол шын мәнісінде солай. Хлорымыз бізде +1, ол ары қарай өсе алады. Мысалы +3, +5, +7 деген максимумға дейін өсе алады. Немесе азаяды. Мысалы хлор сутекте оның тотығу дәрежесі -1 деген сияқты. Иә, В нұсқасы келіп тұр. Г-ны қарастырайық. Г жағдайында бізге хлордың тотығу дәрежесі +7-ге тең. Ал ол білесіздер, хлордың ең максималдық тотығу дәрежесі, яғни топ нөміріне сәйкес. Ол бізде ары қарай +8, +9 деп өсе алмайды ғой. Ол тек қана азаяды. Сондықтан мынау Г нұсқасы бізге келмейді. Иә, Г нұсқасы келмейді. С жауабын онда аламыз. Соңғы бізде дұрыс жауап бұл жерде қайсысы болады сонда? Әрине, В нұсқасы болады. Мына В нұсқасын белгілейміз. Мынау калий хлораты, калий хлор O3. Құрамында хлордың тотығу дәрежесі бізде +5 қана. Онда максимумына дейін +7-ге дейін өсе алады, немесе азая алады. Мысалы +3, +1, немесе тіпті -1-ге дейін, 0-ге дейін тіпті, иә, 0-1-ге дейін өзгере алады. Болды. Сондықтан міне В нұсқасын белгілейміз. Келесі. 5-ші. Магний азот қышқылымен әрекеттескенде дейді, егер азот түзілетін болса деп мен жазып қойған екен, теңдеуде барлық коэффициенттердің жалпы саны. Реакцияны жазайық онда. Магний азот қышқылы H2O3. Магнийдің нитраты H2O3 екеселенген плюс. Енді бізге айтады өзі, иә, азот түзілетін болса дейді. Онда плюс азот дейміз және білесіздер, мынау азот қышқылдарымен әрекеттескен кезде бізде ешқашан сутегі бөлінбейді. Бізде су бөлінеді. H2O. Міне, осындай бізде реакция. Енді бұны қайтадан коэффициенттер қарайтын болсақ, өте үлкен сандар. Сондықтан электрондық баланспен теңестірейік. Өзгерткен бізде магний 0-ден +2-ге дейін өзгерді және азотымыз +5-тен 0-ге дейін азайды, иә? Онда бұл элементтердің өздерін жазайық. Магний міне 0 болды, +2-ге дейін өзгерді. Ол үшін әрине бізде 2 электрон беріп жіберді. Азотымыз +5, реакциядан кейін азот 2, яғни жай зат болса N2 деп міндетті түрде жазамыз, тотығу дәрежесі 0-ге тең. Енді бұл жағдайда қараңыздар, азот біз 2 деп жаздық, онда мынау N+5-тің алдына біз 2 деген коэффициентті қоямыз, иә? Сандар тең болу керек бізде. Енді бұда бізде плюс 5 электроннан 2 азот қосып алады, демек жалпы 10 электрон қосады екен. Теңестіреміз енді 2 реакцияны, ортақ бөлім 10-нан береміз, жоғары жүйені 5-ке, төменгі жүйені енді 1-ге. Ешқандай өзгеріссіз солай жазамыз. Мен бірден мына жақта көбейтіп жазайын, иә, сіздердің кішкене ыңғайлырақ болсын, уақыт үнемдейік. 5 магний, онда -10 электрон, иә, 5 2 өтем және 5 магний +2. Болды.
Енді жазып шығайық. 5 магний 0 плюс 2 азот плюс 5. Ары қарай тең, мынау электрондар бізде жойылады енді. 5 магний плюс 2 және қарапайым азот N2-0-ден біреу ғана, иә. Кеттік, енді реакциялардағы коэффициенттерді қойып шығамыз. Міне, магний 0-дың артына бізде 5 қойындар дейді. 5 қойындық шығарайды. Және мына жақтағы магнийдің алдына 5 қойындар. Мынау NH, H2O-ның алдына бізде 2 қойыңыздар дейді. Ал енді 2-ні қоймайтын сияқтымыз, себебі азотты қараңыздаршы, қаншама көп ақ, иә, мына жақта. Қане, стандарт шығайық. Мына жақта бізде 10 азот бар, мына мен 12. Онда азот қышқылының алдына біз 12 деген коэффициентті қояйық, қойып көрейік. Және судың алдына біз 6 деген коэффициентті қоямыз, иә, себебі мына жақта 12 сөйтейік, мына жақта да 12 болу керек ол. Енді реакция теңесті ме, теңеспеді ме, оны біз оттектің санымен анықтайтын едік. Мына жақта 12-ні 3-ке бөлсек, бізде жалпы 36. 3-ке 2, 6, 6-ны 5-ке бөлсек 30, плюс мына жақта 6 оттек бізде судың құрамында. Болды. Реакциямыз, құрметті оқушылар, теңесті деген сөз екен. Так, енді реагент жақта бізде жалпы 17 коэффициент, 12-ке 5-ті қосамыз. Өнім жақта бізде 12. 17-ге 12-ні қосатын болсақ, бізде 29, иә, яғни түсі нұсқасын белгілейміз. Міне, құрметті оқушылар, электрондық баланс бізде өте ыңғайлы. Қараңыздар, енді сұмдық коэффициенттер 5, 12 деген коэффициенттер бізде өте жоғары, сондықтан электрондық балансты үйреніп алыңыздар. Осы әдісті қолданыңыздар. Келесі. Реакция сызба нұсқасын коэффициенттермен толтырып, иондық теңдеулерін құрыңыз. Сонда реакцияның қысқартылған иондық теңдеуіндегі барлық коэффициенттер қосындысы дейді. Так, тура солай, енді барлық тотығу дәрежесі өзгерген элементтерді біз жазып шығуымыз керек. Алтыншы есеп реакция сызба нұсқасын коэффициенттермен толтырып, яғни теңестіріп, иондық теңдеулерін құрыңыз дейді. Сонда реакцияның қысқартылған иондық теңдеуіндегі барлық коэффициенттер қосындысы дейді. Енді қараңыздар, қысқартылған иондық теңдеуінің өзінде қараңыздар, неше түрлі үлкен деген коэффициенттер теңестіріп, онда электрондық баланс әдісі арқылы теңестірейік. Жалпы бұл жақта өзгерткендер хлор, бізде минус бірден мына жақта нөлге дейін өзгерткен, иә, көріп отырмыз. Одан кейін өзгерткен элемент бізде хром. Так, мына жақта есептейтін болсақ, плюс 2, плюс 1, онда хромымыз бізде қанша болады? Плюс 2, плюс 6 болады, иә, мына жақта хромымыз. Хром плюс 6-дан реакциядан кейін плюс 3-ке дейін өзгерген. Болды, иә, осы екі элемент қана өзгерткен екен. Онда жазамыз. Хлор бізде минус 10. Хлор 2 0-ге дейін, міне жаңағыдай жай зат болды. Сондықтан мына хлор ионының алдына 2 деген коэффициентті қоямыз. Одан кейін хром бізде плюс 6 болды. Хром плюс 3-ке дейін өзгерді. Реакциядағы енді электрондар санын жазайық бұл жақта. Бірінші жағдайда минус 2 электрон болса, екінші жағдайда бізде плюс 3 электрон. Енді екеуіне де біз онда ортақ мән 6, жоғары жүйені 3-ке, төменгі жүйені 2-ге көтеріміз. Кеттік онда. 3-ті мынау 2-ге көтеріміз 6 болады. Минус 6 электрон және 3 хлор 2 0. Ары қарай 2 хром плюс 6, плюс 6 электрон және 2 хром плюс 3. Болды. Енді мынау алдындағы коэффициенттерін қойып біз жазайық. 6 хлор минус плюс 2 хром плюс 6 реакциядан кейін мынау электрондар қысқарады. 3 хлор 2 0 және 2 хром плюс 3. Болды. Енді реакциядағы коэффициенттерін қойып шығайық. Хлор минустың алдына міне бізге 6 қоямыз. Хром плюс 6-ның алдына 2. Хлордың алдына мына жаққа 3. Е, және хром хлоридің алдына 2 деген коэффициенттерді қойып шығады екенбіз. Кәне. Барлығы теңесті ма мына жақта? Так, так, так. Хром, хром. Кәне. Хром теңеспеген сияқты, иә? 6 хлор, қараңыздар. 6 хлордан бізде асып кетіп отыр мына жақта тіпті. 6 H хлор дейді, су полихлориді. Ал, қараңыздар, бұл жақта бізде теңеспегендер бар, ол хром, иә, оның ішінде. Мынаның алдына 2 қоятын болсақ, тіпті бізде көп болып кетеді. Сондықтан алдына 2 қоймай тұра тұрайық. Хром бізде 2, хром хлоридің алдына 2-ні қояйық. Калий де 2, қараңыздар. Калий хлоридің алдына 2 қояйық. Енді хлоридтерге келетін болсақ, мына жақта 6, 6 және 2. Сонда 14 қой, иә, шамамен 14 яшын. Онда хлор сутектің алдына 14 деген коэффициентті қояйық. Судың алдына 7 деген коэффициентті қояйық. Енді қарап көрейікші, қане, теңесті ма? Жалпы теңескенді оттекпен біледі ғой, иә?
оттекпен біледі, кәне мына жақта жеті оттек, мына жақта да жеті оттек теңескен сияқты, иә. Калий барлығы теңесті, хром екеу де хром екеу болды, міне барлығы теңесіп тұр құрметті оқушылар. Енді тура осы реакцияның біз қысқартылған иондық теңдеуін жасайық онда. Яғни иондарын қысқартып жазамыз, иә, мына жақта 14 сутек плюс, плюс 14 хлор минус, плюс 2 калий плюс, және дихромат, яғни хром 2 өшет 2 минус, ары қарай реакция, хлор бізде жайзат, иондарға ешқандай дарамайды, хром хлориді, 2 хром 3 плюс, және 6 хлор минус, плюс 7 су ешқандай өзгертілмейді, плюс 2 калий, және 2 хлор. Енді екі жағында да кездесетіндерді біз қысқартып тастаймыз. Оның ішінде міне калий бар бізде. Калий кетеді. Так, хлордың ішінде қараңыздар. Мына жақта бізде 2-еу, 6-ау, 8, иә, яғни 8 хлорид кетсе, мына жақта 14-тен 8-ді азайтып тастаймыз. 14-тен 8 азайтатын болсақ, бізде мына жақта 6 деген ғана коэффициент қалады. Және болды, иә, қалғандары тура осылай қала береді. Онда қысқартылғанын жазып шығайық. 14 сутек 6 хлор минус, плюс хром 2 о 7, 2 минус зарядтары. Және реакциядан кейін бізде 3 хлор жайзат, 2 хром, және 7 су, 7 H2O болды. Міне бұл бізде қысқартылған. Так, реагент жақта 14-ке 6 20, 21, өнім жағында 12. 21-ге 12-ні қосатын болсақ, бізде 33 деген коэффициент шығады. Болды, ең нұсқасын белгілейміз. Міне осылай, құрметті оқушылар, алтын кестеміз аяқталды. Келесі. Теңдеуіндегі тотықтырғыш пен тотықтандыр. Енді бұл жақта реакцияны теңестір деп жатқан жоқ. Әрине, өздеріңіз үшін электрондық балансты тексеру үшін тағы бір теңестіріп шықсаңыздар болады. Бізден бірақ тек қана тотықтырғыш пен тотықтандырғышты сұрап жатыр. Енді тотығу дәрежесіне өзгерткен элементтер жазайық. Оның ішінде хром бізде плюс 6-дан плюс 3-ке дейін өзгерді. Бірінші. Және күкіртіміз бізде сульфидтің құрамында плюс 4 болды. Реакциядан кейін енді ол плюс 6-ға өзгерді. Иә, мына жақта бәрі плюс 6 болып кетті. Болды. Осы екі элементтер бізде өзгерткен екен. Онда жазамыз. Хром бізде плюс 6 болды. Тотығу дәрежесі. Реакциядан кейін хром плюс 3-ке айналды. Екінші. Бізде күкірт плюс 4 болды. Реакциядан кейін плюс 6-ға дейін айналды. Енді бұлар не істеді? Бірінші хром, бұл бізде 3 электрон қосып алды. Күкіртіміз керісінше 2 электронын беріп жіберді. Сонда екіншісіміз бізде тотығу процесі болады, ал біріншісі бізде тотықсыздану. Тотықсыздану. Тотықсыздану болса, бұл затымыз бізде тотықтырғыш, ал тотығу болса керісінше тотықсыздандырғыш. Міне осы екі жағдай. Сонда қараңыздар, тотықтырғышты сұраса, біз реакцияға қатысып жатқан затты анықтаймыз. Яғни реакцияға қатысып жатқан заттар тотықтырғыш және тотықсыздандырғыш болады екен. Яғни тотықтырғышымыз, қараңыздар, бізде хром плюс 6. Міне осы нәрсені белгілейміз. Ал тотықсыздандырғыш сұраса, онда күкірт плюс 4-ті белгілейміз. Яғни реагенттер болады екен. Болды, осымен 7-ші есебімізді аяқтасақ. Келесі, мынандай есептерде кездеседі. Күміс және азот қышқылы сұйытылған реакция теңдеуінде 0,6 моль тотықсыздандырғыш пен әрекеттерін тотықтырғыштың массасы дейді. Реакцияны енді бізге толықтыру керек. Күміс плюс азот қышқылы сұйытылған дейді. Өте маңызды бұл нәрсе. Енді бізде не түсіледі? Күміс нитрат түзіледі, ол міндетті түрде. Сұйытылған болғандықтан бізде NO және су түзіледі. Реакцияны теңестіреміз. Күміс алдына 3, нитраттың алдына 3 қояйық. Және суымыздың алдына 2. Қане теңесті ме? 12, 9, 10, 12. Жақсы, міне теңесті. Енді қарайық. 0,6 моль тотықсыздандырғыш дейді. Енді бізге тотықсыздандырғышты анықтау керек. Так, күмісті қарайық. Күміс бізде 0-ден плюс 2-ге дейін өзгерді. Азотымыз плюс 5-тен плюс 2-ге дейін өзгерді. Енді күміс бізде не істейді? Күміс 0 болды, плюс 2-ге дейін өзгерді. Онда бұл бізде 2 электронын беріп жіберді деген сөз. Процесс бұда тотығу болады. Тотығу процесс. Демек, бұл бізде тотықсыздандырғыш. Сонда қараңыздар, 0,6 моль тотықсыздандырғыш десе, онда ол мынау күміс жайлы айтып жатыр деген сөз. Біз жаңа анықтадық. 0,6 моль. Кешірім өтінем. 0,6 моль күміс. Онда әрекет ететін азот қышқылының массасы. 0,6-ны 3-ке бөлеміз, 4-ке көбейтеміз, бізде 0,8 деген сан шығады. Енді ары қарай бізге массасын анықтау керек. Сондықтан 0,8-ді бізден 63-ке көбейтіп аламыз. Яғни малярлық массасын.
Так, нәтижесінде бізде 50,14 грамм міне бізге тотықтырғыш қажет екен. Яғни ол бізде азот қышқылы. Келесі. Сутек тотықтырғыш қасиет көрсетіп әрекеттесетін металл дейді. Енді қараңыздар, сутек тотықтырғыш болу үшін ол бізде не істеу керек? Сутек бізде қарапайым нөлден тотығу дәрежесі оның азаю керек. Яғни бұл жерде ол 2 электрон беріп, арақта бұл да процесс бізде тотықсыздану болады. Тотықсыздану. Онда бұл тотықтырғыш, иә? Міне, осы кезде ол тотықтырғыш болады екен. Яғни тотығу дәрежесі минус болып кету керек екен. Оны. Мысалы қараңыздар. Кальций бізде сутекпен әрекеттесе, бізде кальцийдің гидриді түзіледі, иә, білесіздер? Кальций H2. Осы кезде мысалы сутектің тотығу дәрежесі минуске дейін өзгереді. Көрдіңіздер ма? Сондықтан А нұсқасы мен белгілеймін. Келесі. Феромонмен әрекеттесе бізде білесіздер темір және су түзіледі. Ал судың құрамында сутектің тотығу дәрежесі бізде плюсқа тең. Яғни бұл қазір тотықсыздандырғыш болып тұр. Бізден оны сұрап жатқан жоқ. Келесі тура сондай қасиет көрсететін бізде калий, иә, кальций сияқты. Бұнда да бізде калийдің гидриді түзіледі, калий H. Онда сутектің тотығу дәрежесі минус. Сондықтан Д нұсқасында белгілейміз. Тура солай мынау ең соңғы біздің затымыз натрий. Сутекпен әрекеттесе натрий гидриді түзеді. Ал гидриттің құрамында сутектің тотығу дәрежесі бізде минус 1. Міне, құрметті оқушылар, сондықтан бұл жерде де H нұсқасын белгілейміз. Енді бүгінгі біздің тотықсыздану реакцияларына байланысты сабағымыз аяқталды. Қосымша білім, қосымша мәліметтер үйрендіңіздер деп ойлаймын. Осымен сабағымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.